Түркістан облысының полицейлері толғағы қысқан әйелді босандырып алды. Оқыға Кентау қаласына қарасты ауылдардың бірінде болған. Үшқайық ауылдық округінің учаскелік полиция инспекторлары, полиция майоры Нұрбол Темірханұлы мен полиция капитаны Бақтыбай Қалабаевқа жаңа төс ауылына қарасты мал фермасының тұрғыны хабарласып көмек сұраған. Ол жедел жәрдемге қоңырау соғып алмай жатқан әйелінің толғағы қысып қиналу үстінде екенін айтқан. Тез арада жиналған полицейлер малды ауылға тартады. Жарты сағат көлемінде діттеген жерге жеткен тәртіп сақшылары 21 жастағы жүкті әйел мен күйеуін қызметтік автокөлікке отырғызып Кентау қаласына бет алған. Жолда жаңа жүкті әйел жете алмай қиналған екен, жолда босандыруға тұру келді. Біз өз көмегімізді бердік. Алғаш көмекті Түркістан қаласының маңына жақындаған кезде жедел жәрдемде келіп те жетті. Сол кезде жүкті әйел мен туылған нәрестені 103-ке жедел жәрдемге мінгізіп жібердік. Позвонили участковому. Мен полицияның қызметтік көлігінде босандым. Перзентханаға жетіп үлгермедім. Дер кезінде келіп көмек көрсеткен тәртіп сақшыларына алғысымды айтамын. Спасибо.